Закарпаття бригадасы Луганск вилетіндегі Кременна шыэрны ішгалчілерден азат етті. Украин арбилері рус истилячыларыны муафақиетнен ұжым етті. Душманында силя, техника вивисекаларыны ташлап 10 километрлік месафеге качты. Азат етілген шыэрде Украины майджилері ішгалчілер ташлаған чешыт гранат атыжы тіртібатлары ве атыжылық силя ічін патронлар тапты. Бұнен бірабер душман Новотошкиевске қасабасына құрчылыған Украин арбилерыны ұжым етмеге тұрышқанда муафақиетсізлікке оғырады. Баштапта шымды ішгалчілерінің мақсады Донец ве Луганск вилетлеріні толусынен запт етмектір деп қатырлаттылар. На Донецькому і Таврійському напрямках ворог продовжує артилерійські обстріли населеного пункту Попасна. Мета – завдання вогневого ураження підрозділам Збройних сил України та відновлення наступу на Рубіжне, Нижнє і Новобахмутів. Украинадан чыгарылган рус арбий бөлүклери Русиянын сыңыры янындагы вилайетлерде курулган чадырларда жерлешти. Баш штабта билдиргенлерине көрө, улар Украин жебесине кайтмага истемей. Рус командалыгы эсе жеңке желп этмек үчүн жаңы арбийлерин кыдыра. Российские військові комиссариаты активизовали работу с військовозобов'язаними, які були звільнені з військової служби після 2012 року та мають військово-облікові спеціальності водія, механіка-водія, розвідника, а також молодших командирів. Офіційною причиною виклику до військоматів є проведення зборів з підготовки за зазначеними військовими спеціальностями терміном на 3 місяці. Також на території так званої Придністровсько-Молдовської республіки проводиться відповідна агітаційна робота з населенням, що має російське громадянство. Украинаның арби деңіз құветлерінің малыматына көре Херсон вилетінде ішгалчілерінің артиллерия бөлігі атеш ачмаға азырлық көргенде Украин арбилері оны йоқ етті. Ама язық ке базы ішгалчілер қачып олды. Рус банклары дүния маливи системасы қолланувындан кесілмелі. Рус ермайындан да вазгечмек керек. Бұңа Украина президенті Володимир Зеленский меденелешкен дүнияны чағырды. Зеленский емен Русияге да серт санкциялар кірсетілмесе, о женкні юрсетмеге девам етеджек. Эмбарго на постачання російської нафти все одно буде застосовано. Формат буде знайдений. Питання лише в тому, скільки ще українців, скільки ще українок російські військові встигнуть вбити. Щоб ви... Деякі політики, і ми вас знаємо, десь позичили собі трохи рішучості. Бунин Берабер Украина президенті Русия гражданларына мурадят етті. Зеленский уларына Русия кемиетінден джинг тоқтатылмасына талап етмеге чағырды. Бұны япмасынлар, эбедиен нацистлерінен қиясланачақлары. Это касается не только любых публичных персон в Российской Федерации, не только бизнесменов, но и обычных граждан. У нацизма нет будущего, у массовых убийств нет будущего. У всех в России, кто сейчас не будет требовать прекращения этой позорной войны и вывода российских войск из Украины, нет будущего. Девлет елбашысы білдіргенне көре ішгалчілер Донбасына толысынен запт етмек үчін бар күчлеріні топлай. Олар яңы ұжымға азырлық көргені вақыт Украина майджилері рус ордысы ве техникасының йоқ етілмесіне азырланмақта. Кичкене Юраның ойыншақлары шымды бойледір. Бұл гильзаларына окей филетінде ерлешкен койынде тапты. Военный. Шо це? Где знайшов? Нашел там, где лежат патроны. Но не Витя принес, не брал. Ишгалчілер Матыжын қасабасына бұйық дженг башлағанының ілк күнлері кірді. Оларына тек апрельнің башында ұрып чықардылар. Ерлі сәкенлер қайдеткеніне көре, руслар өзлеріна кейі қайвынлар кіба алы барайды. Сәрін бұвалы, тихо бұвалы, кого бачы. Бували, грабували, техніку забирали. Що ж вони? Нікого не жаліли. Ні дітей, ні людей. Забирали людей. Старосту села забрали, чоловіка і її сина. І розстріляли.
Койнан бұйығы Ольга Сухенканың әбіне ішгәлжілер мартынан 23-де сұрып кірген. Башта машиналарына алып кеткенлер, сон қайтып, Ольга ақайы ве оғлыны да яқалап алып кеткенлер. Ішгәлжілер маты жынден ұрып шығарылған сон, бұйынсынлар өлдіріліп, орманда көмілген ерлері тапылды. А це все викрили ескаватором, і цим ескаватором викопували в братську могилу, залишили в лісі. Знайшли? Так, так. Да, да. Там людей було? В могилі було 4 чоловіка. Що це за люди, знаєте? Так, да, це місцеві люди, староста, її чоловік і син, Сухенки прізвище. Ішгәлден сон қиын вақытларыны қолайжа кечірмек үшін Тернопіл жемиеті десант қазақ бірлешмесінен берабер, көлелер ве Киев вилаятынан дигер сакинлері үшін гуманитар ярдым топлап йоллады. Меджлис бұ ярдымны кетіріп, инсанларға тарқатты. Дякуем, что вы нас не забываете, что вы пиццуетесь про нас. Невбетеки қасаба Бородянка. Бұ өлім йолы веранылған Макаров е қомшы көлерден кече. Йол бойы веранылған душман техникасы, веранылған биналар ве көпірлер, танкларнен басылған ерлі сакинлерінің машиналары. Андреевкада меркези соқақ аман-аман қалмады. Авадан шығарылған кадрлар бұны таздықлай. Да, яқында ерлі сакинлер яшаған евлер пенжересіз, дамсыз, яқылған ве веран етілген. Душман кім сені ажымады, бірчоқ жесетлер ве бошлық қалдырып қачтылар. Ой, цього дафа бачив в інтернеті. Бородянканың коронышы дешетлідір. Пенжерелері көйелі олған чоқ қатлы биналар, поджаман дивар кібі көріне. Душман ракеталары бұ биналарға ұрып оларына ярыға болды. Мартынан бұрынден башлап, қасабаны рус учақлары ұжыметі башлады. Құртарыжылар, бұтын әвлерінің веранелеріні да тешкірмеді. Бетон алтында аляда инсанларының жесетлері еті. Перш за все, я хочу сказати, що на власні очі ми тут побачили, що окупанти, ці російські орки, творять з мирним населенням, цивільним, неозброєним, з дітьми. Вони знищували населені пункти. Ми зараз бачили в Бороденці, що вони зробили. Вони зруйнували майже всі домівки звичайних мешканців. Але ми однозначно переможемо, все це відбудується. І за кожну дитину, за кожну людину вони будуть відповідати. І територіальна цілісність України в повному обсязі буде відновлена. Ерлі гонуллер кілсе янанда Тернопіль сакинлері ве десант қазақ бірлешмесінен фаалдері берген гуманитар ярдым машинасына қаршылап алды. Мында сакинлер керекті шейлерін ала біле. Азық малларынен берабер балалар япқан ресім де бар. Тут одна з громадських організацій нам сподобалося, що вони концентрують цю допомогу церкві. Бородянки, церква. Я не знаю, якого вона патріархату, хай вона, ну, це не має значення. І ми от привезли, і все те, що знову я хочу підкреслити, зібрали тернопільська громада. За це ще раз їм велике дякую. На сьогоднішній день перша допомога, вона надана. Максимально своїми зусиллями ми розпакували, розвезли, розфасували. Далі, ну це ж ви розумієте, що допомога ця, яка на перші дні. Відповідно, є медикаменти, які потрібні, інсулін. Зараз ми кинули клич, люди будуть збирати місцеві, будемо акумулюватися, будуть збирати список. Ми список постараємось опублікувати. Ми кинули клич, і люди допоможуть зібрати перелік медикаментів, яких є потреба. Я щиро вдячна Олексію Колебі і Андрію Єрмаку, які допомогли. Зараз встановлюється вишка і вже починає відновлюватися зв'язок, принаймні в Бородянці. Дасть Бог, скоро відновиться електроенергія. Ерлі әкімет темсілжілер айтқанына көре шымды есас вазифелер электрик теминатына яңыдан тіклемек ве арби едеклеріні зарарсыз алға кетірмектір. Соны сейшгалжілер истелясынан нетижелерінен көреші башламақ керек. Бородянка ел башшысы вазифесіні жыра еткен айтқанына көре 200-ге яқын инсан белгісіз ғайып олды. Оларының жесетлері евлерінің веранесі алтында ола біле. Русия эббір еңілежек, Қырымве Ичкерия азат етлежек. Бұны межлес рейсіре Фачубаров Шейх Мансурадына Чечен гуннулерінің батальоны
ве Крым батальонынан арбилеринен Курушкина вахыт билдирди. Рифат Чубаров кайд эткенине көре, Меджилис чечен диаспорасынын реберлеринен иш бирлик эпи. Крым татар халкынын лидери Мустафа Джемилев эсе, Украинада чешит миллетлерге айт инсанлар бера берлешип, өз менлиги ве топрагына курчалаганын билдирди. Чем больше будет чеченцев в наших рядах, тем хорошо. Это помощь Украине, и одновременно это отставление чести Чечни, отставление чести чеченского народа и возрождение дела Ичкерии. Эта война сплотила многие народы. Сейчас нет никакого разделения между даже этническими русскими и украинцами. Здесь все украинцы. Потому что война показала звериное лицо этой России. В любом случае, ничего, мы вместе должны двигаться, вместе должны работать, иншаллах, для того, чтобы освободить наши земли от захватчиков. И чтобы каждый из наших народов мог в своем доме быть полновластным хозяином, жить так, как завещали нам наши предки. Меджлис рейсы гонуллерге Украинаны мудафа этмеге ярдым этежек машинанын анахтарына берді. Машинанын ичинде эсе жебеде керек олажак чок шейлер де бар. От Меджлиса, от батальона Крым, от фонда ФНБК, ФКАП, все это сделали. Там внутри генератор есть еще новый. Там халял консервы, тушенка, что сейчас стратегическим продуктом является в Рамадан месяце. Кое-какие сладости там тоже положили. В дальнейшем вот это как бы помощь совместная наша. И друг другу помогать, наверное, будет дальше и батальон Шейха Мансур, и батальон Крым, чтобы контакт был. Шейх Мансур адана батальоннан команданы Муслим Чеберлуевский эмин. Шынды Украинада тек украинлер ве Крым татарларынын тагдири дегил, Русиянын зулумы алтында булунган Кавказ халкларынын келечеги чезилмекте. Хотим просто победить, жить свободно и в этой стране, и в нашей стране, вернуться, и в Крым вернуться, и в Чечню вернуться свободными людьми, хозяевами своей страны, своей земли. Вот наше намерение, вот наши старания. Робимо все для того, чтобы опір російської агресії він був максимально зміцнений участю всіх тих представників, всіх тих народів, які потерпають від московського диктату, московських репресій. Okay, how's it?